Енді бір жыл ішінде тапқан қаржысын жұмсаған ақшасы сәйкес келмеген шенеуніктер жұмыстан қуылады, әрі қомақты айыппұл төлеуге міндеттелуі мүмкін. Сол арқылы мемлекеттік қызметкерлерге деген жауапкершілікті күшейту жоспарланып отыр. Демек шенеуніктің декларацияда көрсеткен кірістері мен шығыстары сәйкес келуі тиіс, болмаса жазаланады. Бұл түзетулер бірнеше уақыт парламенттің қарауында болып қабылданып отыр. Соған сәйкес шенеуніктерге декларациядағы айырмашылық үшін жеке табыс салығының 10% өндіруден бөлек қосымша санкциялар салынады. Оның біріншісі қазыналық кіріс, яғни сәйкес келмеген соманың 90% мөлшерінде әкімшілік айыппұл салынады. Бірақ айырмашылық 1000 айлық есептік көрсеткіштен кем болмауы тиіс. Бұл шамамен 3,5 миллион теңге. Міне, тек сонда ғана шенеунік қосымша шектеулерге тап болуы мүмкін. Мәселен, мемлекеттік қызметтердің жылдық табысы 5 миллион теңгеделік, ал жұмсаған сомасы 9 миллион. Демек, шығыны 1000 айлық есептік көрсеткіштен асып кетті. Сондықтан санкцияға ілінеді. Сондай-ақ, мұндай әрекеттерінен соң жұмыстан шығарылған шенеуніктер 3 жыл бойы мемлекеттік қызметке не мемлекеттік қызметке теңестірілген лауазымдарда жұмыс істей алмайды. Бірақ әрбір қызметкерге кірісі мен шығыс ақшасының айырмашылығын түсіндіру құқығы беріледі. Егер дәлелдей алса, қызметін жалғастырады. Заң 2027 жылдан бастап күшіне енеді.